Ассаламу алейкум, тікелей эфирде түскі жаңалықтармен Ғани Өтепбайұлы және сурд аудармашы Самал Жантемір. Мемлекет басшысы денсаулық жүйесін жетілдіруге бағытталған Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне денсаулық сақтау мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңға қол қойды. Заң ережелеріне тегін медициналық көмектің мемлекеттік көлемінің жаңа үлгісі енгізілді. Оған жедел дәрілік көмек, санитарлық авиация, алғашқы дәрігерлік санитарлық көмек, туберкулезбен ауырған науқастарды қалпына келтіру емі және медициналық оңалту сынды түрлер жатады. Бұған қоса дәрілік заттар мен медициналық бұйымдардың айналым мәселелері бойынша түзетулері де қабылданды. Осы заңның аясында шекті бағаларды бекіту арқылы 1 қаңтардан бастап барлық дәрілік заттарға арналған бағаларды реттеуді енгізу, дәрілік заттар мен медициналық бұйымдарда мемлекеттік тіркеу көзделеді. Денсаулық сақтау министрлігі дәр-дәрмек бағасын реттеуге кірісіп кетті. Қазір бір препараттың бағасы әр дәріханада әртүрлі. Кейбір алыпсатарлар дәріні бірнеше есе қымбаттатып сатады. Енді олар заң жүзінде жазаға тартылатын болады. Қазір жауапты министрлік бағаны реттеу механизмін жан-жақты жетілдіріп жатыр. Ведомство өкілдерінің айтуынша, бөлшек саудада сатылатын 100-200 теңге көлемінде тұратын препараттарға 5%-дан артық үстеме қосылмау керек. Ал көтерме бағаның шекті құны 3%-тен 21% аралығында болады. Бүгінде елімізде 8000 дәрі тіркелген екен. Тегін медициналық көмектің кепілді көлемі бойынша 3000-нан астам дәріге көтерме және бөлшек сауда бағасы бекітілген. Осы бағаны көтеріп сататындарға қарсы сол енгізілді. Сол оларға байланысты штраф салу болмаса лицензиясын тоқтатылу туралы қаралды. Қазіргі таңда біз мобильдік приложение жасап жатырмыз. Мобильдік приложениеге байланысты әр азамат өзінің осы смартфоны арқылы сол бағаны тексеруіне болады. Маңғыстау облысы 2018 жылы еліміз бойынша бала туудан көш бастады. 670 мың тұрғыны бар аймақта 20 мың сәби дүниеге келген. Демографиялық өсімнің артуына орай бұл аймақта 26 балабақша салынатын болды. Онда 1300-дей бала тәрбиеленбек. Жергілікті билік осылайша 6 жасқа дейінгі балаларды балабақшамен 100% қамту жоспарлап отыр. Өткен 2018 жылы аймақта 33 балалар бақшасы пайдалануға берілді. Оның 4-і мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында салынды. Мектепке дейінгі тәрбие мен білім беретін нысандар 1000-нан астам баланы қамтыған. Жаңа бақшаларды тұрғызуға отандық құрылыс материалдары қолданылады. Бұл біздің кезекте тұрған балалардың 97% қамтуға мүмкіндік берді. Келесі жылы 3-6 жастағы балаларды мектепке дейінгі тәрбиемен толықтай қамтимыз деген жоспарымыз бар. Жаханнан бірер ақпар. Күрттер Сирияның Манбич қаласы үкімет әскерінің бақылауына өтуіне байланысты өз жасақтарын алып кете бастады. Бұл туралы сириялық әскерилер мәлімдеді. Олардың айтуынша, қаладан шыққан күрт жасақтарының керуені Ефрат өзенінің шығыс жағалауына қарай бет алған. Операция Шам елінің солтүстігінде бейбіт өмір орнату келісіміне байланысты жүзеге асырылуда. Еске сала кетейік, Түркия президенті желтоқсанның 12 күні Ефрат өзенінің шығыс жағалауында әскери операция жүргізетінін мәлімдеп, өз күштерін шекара маңына шоғырландырған еді. Осыған дейін Манбичдегі күрт жасақтары Сирия үкіметімен келіссөз жүргізіп, шаһарды беру туралы уағдаластыққа қол жеткізген. Нәтижесінде желтоқсанның 28 күні үкімет әскері Манбич қаласына кірген болатын. Испания 1 қаңтардан бастап жерорта теңізінде 401 мигрантты құтқарды. Бұл туралы елдің жағалау күзеті мәлімдеді. Босқындардың басым бөлігі Гибралтар бұғазы мен Альборон теңізінде кезіккен. Жалпы жерорта теңізі мигранттардың кәрі құрлыққа жететін негізгі жолы. Босқындар теңіздегі қауіпке қарамастан Еуропаға түрлі қайықпен жетуге тырысады. Ресми дерекке қарағанда 2018 жылы осы теңізбен кәрі құрлыққа 101 мыңнан астамы келген. Тағы 2 мыңнан астамы жолда опат болған. Мигранттардың 50 мыңға жуығын Испания қабылдаған. Айта кететін жайт, өткен жылдың шілде айында Біріккен ұлттар ұйымы миграцияға қатысты алғашқы жаһандық келісімді қабылдаған еді. Алайда Еуроодақтың кей елдері құжат босқындардың қайта ағылуына әкеледі деп оны бекітуден бас тартты. Ал Лапландияда қар кешетін көлікпен серуендеу әдеттегі іске айналып кетті. Туристер қар жамылған табиғатта электросафариге отырып тамашалауды жөн көреді. Тіпті батарея қуаты таусылғанға дейін сыртта сейіл құруға бар. 2019 жылдың туристік маусымы сафари
турларға толы болмақ. Себебі Финляндияда кейінгі уақытта осында экологиялық саяхаттар кеңнен таныла бастады. Электр көлігінің қуаты 100 киловаттты. Яғни 130 ваттың күшін құрайды. Батареясының қуаты 40 шақырымды еңсеруге, немесе орманды алқапты 2 сағатта айналып өтуге жетеді. Алайда көлікті құрастырушылар қара жаяу қайтпас үшін орман ішінде қатты алыстап кетпеуін сұрайды. Ел жаңалықтарына ойсайық. Нәтижелі жұмыспен қамтуды және жаппай кәсіпкерлікті дамытуға арналған мемлекеттік 5 жылдық бағдарламасын қаржыландыру жыл сайын артып келеді. Оның 2-ші жылында қандай нәтижелерге қол жеткізілді және қандай тапсырмалар жүктелді? Бұл туралы келесі бейнематериалда айтылады. Мал өсірсең, қой өсір, өнімі оның көлгі өсір. Солтүстік қазақстандық Арзу Мирзоев осы қайғыдан ұстанады. Азамат мемлекеттік бағдарлама бойынша жеңілдетілген несие алып, 130-дан астам қой басын сатып алған. Нет, я не смог бы, конечно, вот это все развести, вот это хозяйство. Әрине өз күшімен бұл істі бастай алмас едім. Ауылда тұрған соң көп ойланып, қой шаруашылығын дамытуға бел будым. Оның үстіне менің әкемде қой өсірумен айналысқан. Мұнымен қоса қойлар көп күтімді қажет етпейді. Жалпы елімізде микрокредиттердің басым бөлігі ауыл шаруашылығын дамытуға бағытталған. Бұдан кейін тасымалдау мен қойма, қызмет көрсету, азық-түлік және тұрмыстық қызмет көрсету, өңдеу өнеркәсібі, сауда, сонымен қатар құрылыс индустриясы бар. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша былтыр микронесиені қаржыландыру көлемі 20 миллиард теңгеге артып, 62 миллиард теңгеге жетті. Бағдарламаны іске асыру үшін 2018 жылы барлығы 108 миллиард теңге бөлінді. Жоғары оқу орындарына түсе алмаған 20 мыңнан астам мектеп бітірушілері колледждерде тегін білім алды. Елдің оңтүстік аймақтарынан солтүстікке қарай 1700-ден астам адам қоныс аударған. Техникалық оқыту саласында 21 мың адам оқытылған, кәсіптік оқыту бағытта 40 мыңдай адам оқытылған. Кәсіптікке жалпы 27 мың бастау бизнес бағдарлама бойынша оқытылған. Нәтижесінде 480 мыңнан астам адам жұмысқа орналасты. Жұмыс орындарының 76% тұрақты. 3 жыл бой жалғасатын бағдарламаның басты мақсаты жұмыссыздықты төмендету және жыл сайын белсенді шағын және орта кәсіпорындардың санын көбейту. Мерей Қалиасқар, Самат Қайырденұлы, Руслан Алиев, хабар. Ал оралдық кәсіпкер Біржан Қожақов өз қаржысына церебралды сал ауруына шалдыққан балалар үшін 16 орталығын ашуды көздеп отыр. Айта кету керек, өзде арбаға таңылған кәсіпкер 3 жыл бұрын науқас балалардың тірек қимыл жүйесін жақсартуға мүмкіндік беретін арнайы тренажерлар жасауды қолға алған еді. Осы уақытқа дейін ол 200-ден астам аппарат жасап, оны өңірдегі әлеуметтік нысандарға тарту өткен болатын. Кәсіпорында еңбек ететін 35 жұмысшының 21-і мүмкіндігі шектеулі жан. Солардың бірі Дархан Төлеуғалиев, жергілікті колледждердің бірінде автоматты станокпен жұмыс істеуді меңгерген. Ал өндірістік цехта жиһаз жасаудың қыр-сырын толық үйрендім дейді. Осындай станокта да жасаймын, чүп деген ағаштан ойып кесем, санық кесем, бес кесем, және де ауру балаларға арналған жасаймыз, рециклятор жасаймыз. Солай көп мебельден жасаймыз, жиһаздан. Мысалы, мектептерге, балабақшаларға отырғыш жасап, шкаф жасап жасаймыз. Жұмыс өте қатты ұнайды. 3 жыл бұрын Біржан Қожақов сал ауруына шалдыққан балалар үшін мынадай құрылғылар жасауды қолға алды. Бұл аппараттар науқас балалардың бойын тіктеп, дертінен сауығына ықпал етеді. Осы уақытқа дейін кәсіпкер құны 26 миллион теңге болатын 250 құрылғы жасап, мұқтаж балалардың отбасына тегін ұсынған. Олардың басым бөлігі ауылдық жерлерде тұрады. Ақжайыққа, теректіге, соған бір үлкен реабилитационный центр ашқым келеді. Енді үлкенде онша үлкен емес, енді шағын реабилитационный центр ашқанның өзінде де, анда бір 15-20 шақты аппаратымды қойып, больницаның жанына. Сосын балдар тегінен айналысса, оның өзі біз үшін үлкен плюс болады. Тек әкім қолдаса, сол ғимаратты берсе, аппараттарды біздер өздеріміз жеткізіп, бәрін, жиһаздарын бәрін қондырамыз. Қазір Біржан Қожақов өз ойын іске асыруға мүмкіндік беретін қолайлы ғимарат табудың қамымен жүр. Шағын цехта емдеу құрылғыларының 34 түрі жасалады. Орын кеңейсе, келешекте даун синдромы және аутизм дертіне шалдыққан балаларға да көмектеспек ойымыз бар, дейді кәсіпкер. Бірлік Бергұлы, Талғат Серікқалиұлы, Руслан Ғазезов, Қанат Махмұтов, Орал, хабар. Түскі жаңалықтарымыз осымен тәмам. Жаңалықтар легін арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Жүздескенше ағайын.